Е, достар, біз 25 мың подписчик тойлауға келіп бара жатырмық мына үйге. Мына үйге бармаңыздар, болмайды. Неге? Мына үйде монстр бар. А? Не дейді? Не дейді? Ассалаумағалейкум. Уағалейкум ассалам. Сіз ба осы үйді сататын? Ане, Аренда, анау. Арендатор кім? Ане, анау ғой. Үй жай ма? Үй жай ма? Мына жай ма? Е, нормально, нормально, нормально. Братан, Сіз ба осы үйді сатып жатқан? Арендаға беріп жатқан айына? Сен жындысың ба? Неге ұрасың? Адамды ұру керек па не енді? Бомж ол, бомж ол. Бар, бар, бар. Мына үйде монстр бар деді ғой. Қайдағы монстр? Өтірік шын айтты ма? Братан, ана үйде. Братан, монстр бар ма? Бармаңыздар. Қай жерінде? Анау, анау үйде. Не дейсің? Ей, лақтырмаса айтасыз. Ей, не? Братан, Е, қой, болды, братан, сен ба? Иә. Сен ба, братан, ана үйді? Братан, мына үйді тапсырасың ба? Че там, кеттік онда. Өзі мән бермей ақ қояйық, бомж дейді ғой. Е, ана монстр бар деді ғой жаңа. Е, қойшы, өтірік ол. Бұл үйде ремонт болып жатыр. Ассалаумағалейкум. Тағы амандасып отырсың ба? Сіз ба осы үйдің не істеп жатқан? А, сізге ақша беру керекпіз ба? Сіз кішкентай балаға ұқсап тұрсыз ғой, просто маған айтты. Звондаған кезде объявлениеде үлкен кісі алып еді. Бұл үйде ішінде ремонт болып жатыр, өкінішке орай. Қай үйге ме? Осы үйге О, емес пе? жынды. Е, біз OLX-тан қараған кезде Осындай нән, үлкен, әдемі үй, екі этаж, чердагы бар деп едік қой. Не? Мына үйдің кілті. Ана үйдің? Осы үйде тұрып тұрмыз енді. Ана үйде? Уақытша. Е, біз оны келіспейтін шығармыз мүмкін. Уақытша. Бізде біз оны ақша құртқымыз келмейді ондай ана үйге. Ана үйге ақша Әдемі. құртпаймыз, старый. А, онда бесплатно тұра беріңіздер смело. О, о, онда нормально, я как раз ақша жоқ. Әкел. От души. Все онда. Әзімханаға. Нормально ойлайсың ба? Тегін ғой енді, кіре берейікші. Бізде баратын жер жоқ қой. Давай. У, Иіс шығады. иісі? Е, мына үйдің не иісі сасып жатыр, біз үйді алмаймыз, мына жаққа тұрамыз. Емне сасып жатыр, е? Е, мынау Не мынау, е, велосипед? е, мынау үй емес, қора ғой, мынау мал қора ғой. Ой, жоқ қой, велосипед тегін айдайсыздар. А, жарайды онда. Как раз сен саған мектепке великпен барасың. Енді Тамақ бар ма, жейтін хоть үйде? Е, тегін болса да тұрамыз ғой. Бар онда, работодатель бар, ақша төлейміз келесі айдан бастап. Келесі айдан бастап. Карлыға шығарып жіберіп, Бақтәулет, давай. Все, біз тойлауға келдік қой, 25 мың подписчикті. Келесі айдан бастап қанша төлейміз? Келесі айдан бастап. 50 мыңға, 50 мыңға 50 мыңға келсек. келсек. 50 мыңға келсек. Давай. Баратын жер жоқ еді, братан. Баратын жер Ай, жоқ еді. рахмат. 50 мыңнан, 50 мыңнан деші. Давай. Болды, болды, болды. Рахмет. Вот тұрамыз ғой өзіміз, иә, жарайды. Ана жақ жатын, ана жақта жатын бөлмелері бар. А, мына жақта. А, есеме. А? Саламыз. Не дедіңіз? Есеме. Не ол мына жақта? Дауыс шықты. Бірдеңе дүрсілдеді. Ой, дауыс шықты. Білмеймін. Подвалдан сияқты. Праздник отырғызып қояйын деп тұр, е. Ол вообще. Мынау тойлайтын үй емес қой ондай. Солай. Біз как раз 25 мың подписчик тойлап жатқан жоқ. Ой, рахмет. Мына тұрғызатын Ал сіздік емес қой екен. Все, болды, бара берші. Давай, давай. Кім еді ана аты? Біздің көрші ма, новый? Көрші емес, бұл арендатор ғой. А, жарайды. Ақша беріп тұрамыз. Үйді, ана үйге бару керек. Келесі айдан бастап 50 мың теңге төлеп тұрамыз, прикиньте. Не бар, е? Ебать, арақ. Арақ? Қумашы, қумашы. Е, не кіре бересіңдер үйге? Ақша беріңдерші. Ей, кетші бар. Йо, не болып кетті, Не болып кетті мынау, тегін болса да алмау керек. Күмәнданып тұрған жоқсың. Мен одан сұрап шошып кеттім терге. Еще сасыған иіс шығып жатыр, иә, бір. Сасық, какой дауыстар шыға береді еще. Кішкене біртүрлі болып тұр. Мынау вообще аурасы жемеш, энергиясы жаман, иә, мына үйдің. Давай пицца заказ берейін онда. Давай, все, давай. О, нормально. Как раз менде домофон бар еді. Осындай. Жаңа модельде. Осындай пицца заказ. Пицца келді ма, не уже? Йо, мынау қоймады мынау бомж. Терезе сындырып тастады бізге. Кілт тасташы, кілт тасташы есік. Бізге терезені сындырып тастады. Е, маған кілт қайда? Е, кілт қайда жаңа маған берген? А, мә. Шығыңдар менің үйімнен. Е, не болып жатыр, е, жігіттер, мына үйде? Мына жаққа, прикиньте, мына жаққа пиццерия келмейді дейді ғой, пицца келмейді дейді ғой мына жерге. Маш? Мына адресі, мына үйге, мына үйге тіпті доставщиктің өзі келуге қорқып тұрмын деп тұр ғой, жазып жіберді мына жаққа. Маш? Мына а сізге жібермейміз деп тұр пицца. Іш пысып кетті еще. Е, көп үйлерде Подвалдарда андай тамақтар болады ғой, банкіде. Көреміз бе? Өзіме де не болып тұр, қызық болып тұр подвал тексеру. Жаңа айтып еді ғой, Дауыс шықты жаңа. сатып жатқанда айтып еді, мына жерде подвал бар деді да, үндемей қалдым. Иә, Көрейік, иә. не бар екенін. Еще Осы жерде е подвал бар. Ана бомж жаңа басында «Ү» деп естілмей қалып еді ғой, сол деймін, подвал деген сияқты болды. Давай Давай, көрейікші, көрейік, короче. Может, тамақ бар шығар астында. Давай. Давай. На, біреу түсіріп тұр мені, жіберші. Түсір. Давай. Бір, екі, үш, алайық. Осы астында ма? Иә, көтер, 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 давай. Иман, подвал бар ма, не бар? Е, мен өтірік айтқан шығар. Е, ма. Күт, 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 жап, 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 жап. Мынаны звук, мынаны звук. А вдруг мана бомж айтқан шын болып қалады? Ішінде монстр. Е, контент болады ғой, как раз видеоға түсіріп жүрмін біздің тойлап жатқанымыз. Че-то шын сияқты, қарашы, бәрі. Жаңа айтып жатыр еді ғой, мына үйде монстр бар, еще подвал бар. Мынаның бәрі қосылып тұр, свет. Жаңа моргать етіп жіберді ғой, свет көрдің ба? Өзімен өзі қосылып сөніп жанды ғой. Е, е, не болды? Е, мынау не, өзімен өзі қосылып жанып отыр ғой. Сол айтамын. Мен қорқып тұрмын мен. Е, мал, мынау ғой істеп тұрған, ой, долго. Жындысың ба, мал? Бұтыма түсіп қойып. Сол айтамын. Че там, кімнің түсуге духы жетеді? Тамақ болса, өзім алып шығамын, иә? Өзім жеп қоямын сізге. Көмектес! Шық, шық, шық! Шық, Долгук! Шық, азыпханаға! Тез! Тез! Азыпханаға! Азыпханаға! Е, қосайшы, Долгук, Бағдәулет, не ойнап тұрсың? Азымханаға бірдеңе болды. Не болды? Білмеймін мен. Азымханаға! Қосшы, е! Азымханаға! Долгук! Е, пранкқа ештеңе. Мал! Басың істей ма? Фу, кім осырып қойды қайтып, ема? Е, осыра бересіңдер, ешек. Қаш! Қаш! Қаш подвалдан! Фу! Әзімхан не ол анау? Білмеймін, кім айқайлаған, жаман дауыс шықты ғой кәдімгі. Неге, Әзімхан аға, пранк ұстай бересің бізге, қойсын. Мен емес. Мен емес, серьезно. Арамызда бір бала жоқ па? Е, Дәулет қайда? А? Дәулет іште қалып қойды, походу. Е, тупой, жүгір, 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 қара тез, ей. Подвалда бір бірінші. Дәулет. Ана жақта ма? Ана жақтан дауыс шығып Көз жылап жатыр ма біреу? Ей, балталап кеткен ғой мынаны. Дәулет, ема. Мына басын шауып кеткен ба, не біреу? Е, серьезно ма? Ойнап тұрған жоқсыңдар ма? Камераны түсірме, алып таста, түсірме бұл. Есін тапсырайық. Тек осы ма? Иә. Жағдай қиын. Адамдарды жіберіңдер. Тергеуді бастаңдар. Және де тікұшақта жіберіңдер. Өте қиын жағдай. Біз оларды құтқаруымыз керек. Босс! Не болды? Менде бұл шаруа туралы көбірек ақпарат бар. Қандай? Көп ақпаратпен шұғылдануымыз керек. Міне, қарайық. Уже үшінші күн подряд осындай дауыс шығып жатыр, не істейміз, е? Дәулетті көмгеннен кейін 3 күн бойы осылай дауыс шықты подвалдан. Мен баруға қорқып тұрмын ішіне, бірақ. Не, Нұрланбек, видеозаписьтер жібердің ба ФБР-ге? Иә, жібердім. Полицияға жібердің ба? Бүгін де жіберу керек осы. Е, оған біздің полицияларға жібермей, еще шетелдің полицияларына жібер. Шетелдікіне жібердім, бүгін келу керек олар. Біздің полициялар дым істей алмайды мұндай. Не ғой бұл? Призрак па, паранормальный явление болады. Заттар құлай береді қайта қайта. Көрдің ба? Көрдің ба? Не істейміз енді? Заттар құлайды. Ой, Не болып жатыр, ё-моё? түрлі заттар болады. Күт, күт, күт. Азымхан аға, мне кажется, подвалдың ішін көрейікші, не бар. Мен қорқамын қарауға уже. Енді көрейік та все равно енді. Мал, анам берген соғы ғой мынау. Сідік сияқты мынау, әлі Білмеймін, жүр, кетіп кірейік. Давай, ашшы. Қорықпаймыз. Е, давайте пышақ, пистолет бар ма біреуде? Светті қосшы, подвалдың светін қосшы. Қосылып тұр. Кім ішіне бір. Кім, Бағдәулет, кірші, давай. Мен қорқамын уже кіруге. Азымхан аға, Бағдәулет жіберші. Иә, сен кір, қарап қайтшы, ішінде не бар. Давай. Түсіріп қайтсын, түсіріп қайтсын. Түсір, түсір, түсір. Мә, Мына түсір, Бағдәулет. мә, түсір. Не бар? Фу, ема, самолет, смотри. Подвалдың ұстасып отыр ма или сен отырған? Хочешь? Не отыр, Бағдәулет. Что там, біреу бар ма? Мына ашылмайды, сен көрдің ба? Ей, Бағдәулет, о, ашылды, ашылды, ашылды. Сен түсіріп тұр еді ғой. Білмеймін сол. Бағдәулет, что там, қайдасың? Ба, да. Жоқ қой мында ешкім. Жаңағы біздің Дәулет сияқты не істеп қойған жоқ па? Қайда е, Бағдәулет? Білмеймін. Енді қаяққа кетіп қалды? Ана ішінде жаңа тұр еді ғой. Не дауыс шықты? Бірдеңе көрдің ба сен де? Ja, түрі аппақ бір нәрсе. Сөндір, сөндір. Мына жоқ, полицияға жіберу керек қой мына барлығын енді. Түсіріп ал, түсіріп ал бәрін. Түсіріп ал. Е, үйді қарап кетейік. Үйді қара, үйді қара. Кімсің сен, кет бар. Ош, кетті мынау. Не отыр, ей! Пожалуйста, тиме маған. Ей, мен камерам ұшып жатыр. Мен камерам ұшып жатыр. Камера, камера. Ема, сен. Мен не істеп жатсың сен? Қой, таста, мен қашамын. Иә, вертолет, кел, кел. Бәрі жақсы ма? Жаққа вертолет жібере берме. Қазақша сөйлесейші, қазақ. Иә, давай, кет. Бос, ана жақта. Білмеймін енді, Осы үй ма? Осы үй деді ғой, ә? Иә. Вертолет келе беріңдер, вертолет. Вертолет шығарыңдар, вертушка. Дайын тұрыңдар, дайын тұрыңдар, қазір ұстап аламыз. Оператор, бізді түсіріп тұр, следствие. Түсірдім, иә. Ертең осыны тарихқа енеді осы. Осылай ғой. Бір. Так, пистолет оқты ғой. Кетті ғой. Бір. Ашасың ба? Давай. Бір, екі, үш. Спецназ! ФБР, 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 никому не двигаться! На, на, мына жақта сияқты. Е? Маған айтып еді ғой, мына жерде денелер жатты деп. Е, звук, звук, звук. Дима! Шығып кет, шығып кет, шығып кет, шығып кет, оператор. Мен дауыстар шығып жатыр. Подвалда деп айтты ғой. Мен түсіп көресің ба? Алып қалды енді. Давай, түсіп көрейік, кім түседі? Алып қалды. Сен түс, сен түс, мен қараймын. А, мен түсемін. Сен басқа бөлмелерді қарап қой. Who's there? Who's there? Мен түсем. Бос. Все, ар жақта ештеңе жоқ екен, ар жақта. Давай, мен түсемін онда. Сен түсе бер. Че там? Не болып жатыр ар жақта? Біреу бар ма екен? Is everything alright? Yeah, вроде бәрі нормально. Че там, не болып жатыр? Неге түсіне алдың? Бұл бейнематериалдар ЦРУ орталық бөлімінен табылды. Тергеу осы күнге дейін жүргізілуде. Бұл монстр әлі бостандықта. Сақ болыңыздар.